Бүгін Қазақстан Республикасы парламенті Сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының көмекшісі. Еуропа мен ТМД елдері бойынша даму бағдарламасы аймақтық бюросының директоры. Экспо 2017 халықаралық көрмесіндегі ұйымның бас комиссары Джихан Султан Оғлуды қабылдады. Сенат төрағасы Біріккен ұлттар ұйымының экспо көрмесіне үлкен қызығушылық танытуын жоғары бағалады. 9 маусымда көрменің ашылу салтанатына ұйымның бас хатшысы Антонио Гутерриштің қатысатыны және 13 маусымда Біріккен ұлттар ұйымы күнінің өтетіні халықаралық қауымдастықтың маңызы зор көрмеге айрықша мән беретінін көрсетеді, деді Тоқаев. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаевтың жасыл технологиялар мен инвестициялар орталығын құру жөніндегі бастамасын қолдаған үшін Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасына ризалық білдірді.